завтра в 11 часов утра мы планируем эту петицию сдать представителям Организации Объединенных Наций. Я бы хотел уже уведомить, что завтра мы к вам придем в гости. Қандай ол 30 дамыған мемлекет, егер мынау мүгедектердің 70% баспанасыз жүретін болса? С поддержкой общества, всех вот и взрослых с инвалидностью, и детей, вот родителей, надо требовать. Уже хватит слушать эту лапшу. Билікте отырған халық таңдаулары, сенаторлар, депутаттар, енді Құдай бастарыңызға салмасын, бірақ егерде отбасында ауру балаға қарап отқан анасы, я болмаса әжесі, ағасы, әкесі болса, сол кісілерге тек қана жәрдемақы емес, жәрдемақыдан бөлек жұмыс өтілін осы заң жүзінде енгізулеріңізді өтінемін. Енді мен партиялар қосылды, мен жыл сайын шығам, бәріне шығам. Балам қайтыс болса да, балам айтқан, балам, мен халық үшін өлем, сені сақтай алмадым, бірақ басқа балаларды сақтаймын дедім. Оларды түгел кетуін талап етуіміз керек. Кетсін барлығы. Ыңғай ұры отырғандардың бәрі. Өтірік емес, көріп жүрсіздер. Кім ұсталып жатыр ұрлап? Нұр Отанның мүшесі. Кім ұзаткімен ұсталып жатыр? Прокуратурасы ұсталып жатыр. Кім сотпен ұсталып жатыр? Халыққа жаны ашып отырған бірде-бір шенеунік жоқ. 30 жылда осыларда бір тоярда, өздері де тойып барып, халыққа бір жағдай жасарды қойып, аңқау халық сендік. Бірақ бұлар олай емес екен. Сол талапты апарып, жаңа қарарын апарғанда келіңдер, қолдаңдар. Осылай болып талап қойып қана бұларды шешеміз деп ойлаймын мен. Я Алиева Жанна Мирамбековна, инвалид 2 группы. Мать-одиночка, сирота, воспитанница детского дома. Прошу дать жилье, требую поднять пособие. Тяжело жить во времянке. Раз нас здесь, внутри страны, нас, своих граждан, не слышат, мы просто вынуждены сегодня прийти и выходить уже на международный уровень, когда наш крик души матерей, воспитывающих детей-инвалидов, инвалидов всех категорий, взрослые, понимаете, почему-то наша категория просто забыта государством, нету ни социального обеспечения, мы не чувствуем социальной защиты от государства, нету ни жилья, нету достойного пособия, на котором можно было бы действительно жить. А сейчас инвалиды в Казахстане, они выживают. Бүгін біз енді Қазақстан билігіне сенімсіз болып, Біріккен Ұлттар ұйымының осы жердегі Қазақстандағы өкілетіне біз өзіміздің қарарымызды тапсыруға жиналдық. Если у нас в Казахстане будет чисто, если у нас в Казахстане будет все справедливо и честно, тогда никакого ссора не будет. А пока есть вот такой именно беспредел в отношении всех граждан, я хотел бы сказать, и в том числе и лиц с ограниченной ответственностью со стороны государства, мы будем выносить ссор. Меня зовут Блялов Болотбек, я представитель Совета защиты национальных интересов. Республики Казахстан. Вчера мы проводили заседание, как соблюдается Конвенция о правах инвалидов на территории Казахстана, так как Казахстан подписал эту конвенцию и, соответственно, должен выполнять. И в ходе этого обсуждения были выявлены именно несоответствия, нарушения со стороны Республики Казахстан. И мы, как общественность, хотели донести до
международные организации, да, хотели бы сдать петицию, и чтобы именно выразить свое отношение к тому, что в данном случае конвенция не соблюдается, и хотели бы, чтобы международная организация знала, да, что содействует, когда именно происходит именно обман со стороны государственных органов. Сейчас приму отсеренные вам отдам со штампами, а это останется у нас. Мы хотим именно наладить рабочий контакт с международными организациями, чтобы в последующем уже, да, было непосредственно подготовить достаточный материал для того, чтобы мы могли подготовить свой альтернативный доклад. В соответствии, вот, например, Конвенция о правах инвалидов, каждые 5 лет Республика Казахстан должна отчитываться, как она исполняет. Сегодня принято, и вот, если что, телефоны... Керек емес нәрселерге кетіп жатыр, а халыққа керек істейтін нәрсеге олар өздерінің ақшаларын тығып, да, осы халықты мәжбүрлеп жатыр. Сол үшін біз ең бірінші, біз мынау халықаралық ұйымдарға келіп тұрған, бүгін мынау ООН-ға кеше ана жігіттер, кісілер посольствосы, Американ посольствосының алдына барып жатыр. Оның түгелі акцияларының түбі бір. Біз уже біздің үкіметке сенбейміз. Біз уже не то, что там президентке, біз біздің соттарға да сенбейміз, біз өзіміздің парламентқа да сенбейміз, біз уже өзіміздің үкіметімізге де сенбейміз, и президентке де сенбейміз. Ол сол сенбегесін, сол үшін ғой да біз халықаралық қоғамдарға келіп жатырмыз.